Италияда 5 банкты тонаған күдікті қамауға алынды. Ол қару ретінде кәдімгі қаламды пайдаланып, 2 аптаның ішінде 5 банкты өптеп үлгерген. Ғимаратқа басып кірген ол есі шыққан кассирдің мойнына қалам тіреп барлық ақшаны алып кетіп отырған. 6-шы ретте қара ақшаның қулығын банк қызметкерлері байқап қойған, бірақ ол кезде ұры қашып құтылып, көп ұзамай қолға түсті. Қазір ол үйғамақта отыр. Бір апта бұрын Италияның Прата қаласында да осыған ұқсас қылмыс тіркелді. Жасы 70-тер шамасындағы әйел ойыншық тапанша арқылы қорқытып, заңсыз ақшаны алып кеткен. Кейін қамауға алынған ол емделуіне қаржы керек болғандықтан осындай қадамға барғанын айтқан.